Ел іші өнер келіші Мәртөк ауданының Қаратоғай ауылында Наурыз айтысы өтті. Айтыскерлердің орынды әзілі, сөз саптауы көпшіліктің көңілінен шықты. Мәртөк ауданы айтысы өнерін жастар арасында кеңінен таңда бастаған өңірлердің бірі. Қазір бұл ауданда айтыскер ақын Марат Ахметовтың қолға алуымен, жергілікті биліктің қолдауымен жас ақындар мектебі жұмысын бастады. Қазір де бастама оң нәтижесін беріп жатыр. Сол мектепте тәрбие алып жатқан 10-нан аса оқушы бар. Олар республика көлемінде ұйымдастырылған айтыстардың жеңімпазы атанып үлгерді. Бұл айтыс үшін арнайы жүлде тігілген жоқ. Мерекелік шараны өткізудегі мақсат халыққа Наурызда көтеріңкі көңіл күй сыйлау, жастар арасында айтыс өнерін дәріптеу, дейді ұйымдастырушылар.